Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаршын Ақатова. Қалада әлі күнге жылусыз отырған үйлер бар. Пәтерлерінде бүрсеңдеген тұрғындар газ бен электр пештеріне жылынып отыр. Мәселесі мың айтылса да шешімі табылмаған нысандардың бірі Макаренко көшесіндегі отбасылық жатаққана. Жатаққана тұрғындары неге халықтың қатарынан қалып қойған? Толығырақ келесі бейнематериалда. Қалада жылу беру маусымының басталғанына бір айдан асты, алайда Макаренко көшесіндегі төрт қабатты жатақхана тұрғындары әлі жылусыз отыр. Бұл үйдің Трансэнерго акционерлік қоғамына берешегі де жоқ. Айткүл Ибраева үйде жүрсе де сырт киімін шешпейді. Жылыту құрылғысымен газ пеші де күні-түні қосулы. Электр пешін қолдануға мәжбүр тұрғындар барақшамыз тоққа кетіп жатыр деп налыйды. Енді тіпті қаяққа барарымызды білмейміз. Акиматтан адам шақырып едік, одан да ешқандай нәтиже болмай тұр. Жылда осындай жағдай, қосылатын уақытта осындай жағдай болады, ажырататын уақытта тоже осындай жағдай болады. Ақша сұрайды тек, осы жетте уже салқын болады дейді, енді не істейтінімізді білмейміз. Пеш қосып, бәленбай теңге электр энергияға төлеп отырмыз. Осайға маған 5500 теңге келіп тұр мысалыға былай қарағанда. Бұл жатақханада 40 отбасы өмір сүріп жатыр. Барлығының балашағасы мен үлкен кәрісі бар. Ғимараттың бірінші қабатында стоматология орналасқан. Ол автономды құрылғымен жылтылады. Сондықтан мәселенің кәсіпкерлерге түкте қатысы жоқ. Ауыратын балам бар 13-те, осы ноябрьде 13-ке толады. Ол бала жаңағы қатты тоңса, температура түссе судорога ұстайды. Қызым ауырмасын деп мен кәдімгі тумаларымды жағалап жүрдім. Осында тұратын Рысқұловада тұратын сіңілім бар, үйі жылы, сол үйде болдық. Енді қазір енді школда жүр, үйге келгенде тоңып, оранып жатады. Одан кейін 80-дегі әжем бар үйде, шешем бар. Ол кісі бүгін үйге қонды, қой қарағым, үйіме кетем деп, ол ана қыздың үйіне кетті. Қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы жылу жүйесін жөндеу жұмыстарын дер кезінде қолға алмаған тұрғындарды кінәлайды. Жатақхана пәтер иелері кооперативіне өтпейінше немесе кондоминиум құрылмайынша мәселені шешу қиын. Демеушілік көмегімен материалдарын алып беріп жатыр. Біздің тарапымыздан ол жұмысын істеп береміз. Ол соңғы рет халықтарға айтып алдына келді. Кеше біздің өзім менің жеке немде болды, қабылдауымда болды, айтып халықтарға түсіндірдік бұл жағдай бойынша. Енді мына халықтар түсіну керек, мына жетелудегі инженерлік жүйелердің барлығы айтамыз ғой, жауапты дәлелі собственность халықтардың. Сондықтан өздері істеу керек, ешкімнен ешқайдан көмек күтпеу керек. Мына басқа үйлер бар ғой көптеген қалада, 1600 үй бар, 1600 үйдің бәрі осындай емес, ішінде бір 3-4 үй бар, мына халықтары ештеңе істегісі келмейді. Айтайық, сондай үйлер бар, соның бірі мына Макаренко. Жатақхана ертеңнен бастап жылтылады. Қазір үйдің жертөлесінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Құбыр ауыстыруға жатақхананың бірінші қабатында орналасқан медициналық мекеме ақша бөліпті. Бұл жолы іс демеушілердің көмегімен атқарылса, келесі жылы жатақхана тағдыры тұрғындардың өз қолында дейді қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы. Ол үшін осы бастан қамданған жөн. Әйтпесе жаз шыға бәрін ұмытып, қыс түссе қайтадан біреуге алақан жаятын жауапсыз тұрғындардан бәрі де теріс айналуы мүмкін. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, тәуелді. Бүгін Ақтөбенің көлік жүргізушілерін дайырлайтын ең үздік мектебі мен жол ережелерінен еш мүдірмейтін үздік курсант анықталды. Байқау осы жексенбіде аталып өтетін жол апатынан қаза тапқандарды еске алу күні қарсаңында өтті. Үздіктер жол патрульдік полициясының тіркеу емтихан тапсыру орталығында емтихан тапсыру арқылы іріктелді. Айман Болатқызының репортажы. Первое место, так как по времени вы быстрее всех и по результатам тоже. Поздравляю. Қаладағы болашақ ең үздік жүргізушінің есімі Сәулеш Ерасылова, жасы 60-та. Байқау шарты бойынша курсант емтихан сұрақтарына жылдам әрі дұрыс жауап беру керек болатын. Сәулеш Ерасылова 40 сұрақтың жауабын 7 минут ішінде белгілеп шықты. Тек 2 сұрақтың жауабынан ғана жаңылысқан. Ал Әсем Жалбырованың жасы 22-де. Қолына жүргізуші куәлігін алысымен көлік рөліне отырады. Бүгін емтиханда 40 сұрақтың 39-ына дұрыс жауап берді. Тек уақыт жағынан Сәулеш Ерасыловадан сәл қалып қойды. Бойжеткеннің автомектептен алған біліміне көңілі тоқ. Өте жақсы үйретеді деп айта аламын. Теория жағында және де практика жағында инструкторлар да оқытушылар да өте керемет. Байқауға авто, автостарт және Тарлан М мектептері қатысты. Үздік авто мектеп атағын авто мектебі еленсе, автостарт мектебі көлік жүргізушілерін сапалы дайындайтын оқу орталығы ретінде бағаланды. Көбісі мысалы тырысады жіберуге, бір себептер табады. Но біздер енді біздің басшыларымыз айтқан, енді келу туралы сабаққа жоғары болсын деп. Сондықтан біздер оларға осындай қоямыз,
требования, мысалы. Мысалы, жіберуге болмайды. Талап қоямыз. Значит, сабақты жібермеуге. Ол өте жоғары бізде. Өйткені бірінші күнден барсаба айтамыз. Облыста жүргізуші дайындайтын 63 автомектеп бар. Үздік мектептер арасында байқау жыл сайын дәстүрлі түрде өтеді. Мақсат курстарда берілетін теориялық тәжірибелік білім сапасының артуына септігі ету, әрі курсанттарды жүргізуші куәлігін өз білімдерімен алуға ынталандыру. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Израильдік кәсіпкер бүгін ісін жаңадан бастаған ақтөбеліктерге шеберлік сабағын өткізді. Тренингке 70-ке жоқ тыңдаушы жиналды. Тель-Авивтік тренер оларға кәсіпкерлікті дамытудың, бизнеске инвестиция тартудың амалдарын түсіндірді, нарықтың сұранысына қарай жұмыс жасау үйретті. Толығырақ тілші материалында. It's once when you are an employee and your boss says something, you can challenge him. You'll say, no, it's not going to happen. Sorry. Тель-Авив университеті жандағы стартау кәсіпкерлік орталығының негізін қалаушы Ориен Симонен Ақтөбеге қалалық кәсіпкерлік бөлімінің шақыруымен келген. Ол бүгін күні бойы Дастан іскерлік орталығында шеберлік сабағын өткізді. Сарапшының Израиль елінен келуінің де өз мәні бар. Қазіргі кезде Израиль стартап дейміз ғой, стартаптың отанына айналғандай болды. Көптеген дүниедегі ең белгілі фирмалардың басы сол жерден басталған. Сондықтан енді қазақтар айтады ғой, үйренсең ең жақсысынан үйрен. Сондықтан сол жерден әкеп тұрмыз. Кәсіпкерлерге ұнайды деп сенемін. Қазақстан мен Израильде іс жүргізуді салыстырған Ориен Симонян біздің кәсіпкерлерге бастысы бизнес ашқан кезде ештеңеден қорықпаңдар деді. Жан-жақтан таныс іздемей өз бетімен еңбек ету керектігін айтты. Бүгінгі бизнеске бәріміз ойлаймыз, көмек керек, ағайындар керек, ақша керек деген сияқты. Осы бүгінгі сабақ дейміз де оқу, ол айтып атыр, үйретіп атыр, ақша да керек емес. Ағалар керек емес, ештеңе өзің керексің, білім керек. И оны білмес, өзінің мына жерде жанып тұру керек те, өзінің ойымен тек бастау керек. Израильдік тренер бастапқы капиталсыз бизнес ашу, инвесторлардың тілін табу, нарықты зерттеу және команда жинау жөніндегі құнды кеңестермен де бөлісті. Семинар бір күндік. Ориен Симонян ертең ұлттық бизнестің 6-шы экономикалық форумына қатысу үшін Астана қаласына аттанады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Биыл наставник халықты қор ұжымының құрылғанына 35 жыл. Алғашында соғыс ардагерлері мен тың еңбеккерлерінен құралған топтың құрамы қазір 80-ге жеткен. Олардың үлкені 80, кішісі 60 жаста. Қариялар өнерді жанындай сүйеді. Сондықтан бұлар сақынаны еш нәрсеге айырбастағысы жоқ. Тақырыпты өнер ұжымының мерейтойына қатысып, әжелердің әнін тыңдап келген тілшіміз жалғастырады. Жас күніндей назың қайда неге жаным ұнайды, мен сетін әнің қайда жадырашы шырайлым. Жарғандай, сағыныштай, қайда сенің жақсы әнім, жүрегімді жарып ұшқан даусындан садым. Қазақ тіліндегі әсем әнді әуелеткен Макарама Есман наставник хор ұжымына таяуда ғана қосылған. Бұған дейін Шатлық татар башқұрт этномәдени бірлестігінде өнер көрсетті. Соңғы жылдары денсаулығы сыр бергенімен ол қайтадан сахнаға оралды. Себебі ән мен әуен қарияның жаны. Жылдар жылжыса да дауысын жоғалтпаған Макарама Махмұтқызы онға жуық тілде ән шырқайды. 64-ші жылда строительный клубта соған келдім, ансамбльді, өлендер айттым. Қашан училищеде болғанда тоже өлендерді айттым. Онда жақсы бәрі жаққа бардық Уральскбен. Әнді мен просто мамам әнді айтты, папам соғыста баянист болып ән айтты. Соң көре олардың несі традициясын мен өзі. Сахнаға әсем кейініп шыққан бұл ұжымға бұл 35 жыл толды. Наставник хор ұжымның құрамында 80-ге жуық қария бар. Олардың кейбірі 33 жылдан бері осы өнер ортасында ән шырқап жүр. Құрамында қазір бізде 80-ден асқан үлкені, ең жасы дегенің өзі 60-тан асқан кісілер. Өкінішке орай заманның ағымына байланысты қазіргі таңда хор ұжымында соғыс ардагері қалмады деп айтуға болады. Сондықтан да қазіргі таңда сол еңбек ардагерінен құрылған осы біздің ұжымның мерейтойы деп болып табылады. Өнер ұжымын қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі қалалық мәслихат депутаттарымен жоғарғы оқу орындары құттықтап, алғыс хат пен бағалы сыйлықтар табыс етті. Бүгінгі мерейтойда наставник хор ұжымының 41 мүшесі марапатқа ие болды. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.
Бүгін халықаралық зағиптар күні, қалалық зағиптар қоғамының мәдениет үйінде мейірім шуағатты концерт өтті. Көркемөнерпаздар тағдырлас замандастары мен дос жарандарын жинады. Айман Болатқызының репортажы. Жеке дауыста, дуэтпен, баянның сүймелдеумен ән шырқап тұрған бұл өнерпаздарды кәсіби әншілерден ажырату қиын. Бүгін олар концертке өз тағдырластарын, туған туыс дос жарандарын шақырған. Ең жақын адамдарына шын жүректен әннен шашу шашты. Концерттік бағдарламаны әзірлеген көркем өнерпаздар арасындағы ең жасы Назым Жұрымбай. Назым болашақта кәсіби әнші, әрі музыкант болады. Ол қазір Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің музыка факультетінің бірінші курсында мемлекеттік грантпен білім алып жатыр. Мен негізі мектеп интернатын бітіргенмін. Бірінші Алматы қаласында оқып, кейін Орал қаласында. Сол мектепте оқып жүрген кезде білімнен байланысты тағы бір музыка мектебінде оқығанмын. Содан кейін сол кішкентай кезінен бастап өлең айтып жүріп, өз болашағыма мақсат қойғанмын. Осы ЕНТ тапсырып университетке түсемін музыка мамандығы бойынша деп. Енді қазір Жұбановта музыка мұғалімінің пәні ретінде оқып жатырмын. Назым туғалы жарық дүниені көрмеген, бірақ бұл кемшілікке бола бір сәтте жасымаған қыз. Өзге қалалардағы арнайы мектеп-интернаттарда 12 сыныпты бітіріп шыққан. Қазақ, орыс, ағылшын, кәріс тілдерінде еркін ән шырқайды. Назым Ақтөбеден зағиптарға орта арнаулы кәсіби білім беретін мектептер ашылса деп армандайды. Мәселен, музыка мектебінде ол балаларды фортепианода ойнауға, ән шырқауға үйретер еді. Бүгінде қалада көру мүмкіндігі шектеулі азаматтардың басын біріктіріп отырған жалғыз орта зағиптар қоғамының 45 жылдық тарихы бар мәдениет үйі. Мұнда қоғамның 13 белсенді мүшесі тұрақты түрде кездесіп тұрады. Ал облыста зағиптар саны 700, қалада 400-ге жуық. Медициналық колледжге биыл 7 адам массаж жасаушы мамандығына оқуға қабылданған. Олар 2 жылдан соң толық курс аяқтап, емханаларға жұмысқа алынады. Қоғамның тағы бір мүшесі гуманитарлық колледжді құқықтану мамандығы бойынша қызыл диплом аяқтаған. Зағип жандар да осылайша қоғамға пайдалы істермен айналысып, көпке үлгі болуға ұмтылып жүр. Айман Болғатқызы, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Аяқталғалы тұрған күннің басты жаңалықтары мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.